Тест «Фокус внимания». Дәл қазір бір минуттың ішінде өзіңіздің өміріңізде болған жақсы сәттер, жақсы жетістіктеріңіздің қаншауын есіңізге түсірдіңіз, соны сан ретінде төменде жазып кетсеңіз болады. Үшеу, бесеу, 10 деген сияқты цифрамен қалдырсаңыз болады. Егер мүлдем еш нәрсе түсірмедім десеңіз, онда сізде фокусыңыз жаман жақта тұр. Оны өзгертіңіз, жақсы жақсы ойларға ауыстырыңыз, алмастырыңыз. Бұл тестті неге айтып жатырмын? Маған проработка, терапияға келген адамдарда жиі осы сұрақты қойғанда, есіне мүлдем түсірмейді. Келесі күні тапсырма ретінде берген кезде ғана өзінің қаншама жетістіктерін, жақсы сәттерін жазып келеді. Бұл тапсырма сіздегі жақсы нәрселердің көбеюіне, оның әрі қарай өміріңізге оң әсер етуіне алып келеді. Сондықтан да фокус вниманияңызды өзгертіңіз. Парақшам ұнаса, лайк басыңыз, жазылыңыз, ұнамаса, өтіп кетіңіз.